Таразда кар жүйесінен шыққан нәжіс көшеде күлкіп күлге айналды. Барысқан ине тұрғындарының айтуынша, бір айдан бері шалқыған шайынды суды кешуге мәжбүр. Шағымданып әкімдікке барғанмен билік бейғам деген жұрт наразылықтарын білдірді. Міне 5 жылдан бері әлі отырмыз, 2010-нан бері. Біз міне әкімшілікке күнде күнара барамыз. Шаршадық, шаршадық. Шаршаған жұрттың жыларман болар жайы бар. Әкімдікке шағым айтып барғанымен шенділер шаруа жайын шалқалап, ай созып әуреге салады дейді жұрт. Әкімшілікке хатты жаздым. ЖКХ-ға жіберді. ЖКХ-дағыдан отписка біздердің бәрі, шенеуліктердің бәрі отырып алып, әшейін қағазбен жазғанды, тек қана қағазбен жазғанды біледі. Жұрт қордаланып қалған әлеуметтік мәселенің жылма-жыл жақсарудың орнына жамалып отырғанына наразы. Жолда айтпағанда жарыққа жарымаған, жел тұрса өз күштерімен тартқан тоқсымдар үзіліп, күллі техника күйіп кететін көрінеді. Ал ауыз су орындалмас арманға айналған. Онсыз да сапасыз құдықтан су алған жұртқа ендігі жерде нәжіс су ісінген аймақта тұру жығылғанға жұдырық болыпты. Бүгін шешілді мәселемесе, шешілмесе войсковойтың частың түбінен каппен тура осында, оң кабар осындай. Жауып тастаймыз біз. Мен осыны істейм мен. Басқа осы жерде отырғаның бар. Менің 5 балам бар. Осы жерде отырғаның барының немересі бар, балалары бар. Біз осыны естіп, қашанғы естіп, ескеп отырамыз осында. Белгілі болғандай жарылған кәріз су жүйесі спирт зауытына тиесілі. Оған аймақтағы мектеп, аурухана, әскери бөлім сынды 5-6 мекеме қосылған. Алайда қаржылық құлдырауға ұшырап жабылған спирт зауыты бізден шайынды су шықпайды деген желеумен жарылған ғұмырды жамамай отыр. Зауытқа енді бізге сауал қоямыз. Егер өздері жөнде бұны қарау керек, өйткені олар мысалы осы кәріз жүйесін пайдаланғанша оларға қаражат төлейді жағын. Пайдаланушылар спирт зауытқа. Сондықтан біз енді қазір қоямыз қалалық әкімдікінде. Болмаса өзің жөндеп қара, қарай алмасаң онда қалалық балансқа бізге өткіз. Содан кейін біз оны Тарасуға беріп, бұны жөндеп ары қарай қарасамыз. Бұрын айтылған мәселемен бүгін танысқан жауаптылар апатты жағдайдағы кәріз жүйесін қалпына келтіреміз деп сендіреді. Тек ереуілдеткен соң ғана елдің талабы есіне түскен жауаптылардың бұл уәжі кезекті уәдесі болмас екен деп тілейді тұрғындар. Нұрайдын Рахай, Ғани Айдарқұлов, Информбюро, Тараз.